Үшінші мегаполисте креативті индустрия бағыты дамып келеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев елдің креативті экономикасын дамытуға ден қойып, бірқатар тапсырмалар жүктеген болатын. Осы тұста Шымкентте халықаралық форум көрмесі өтті. Шараға Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей мемлекеттерінен арнайы мамандар қатысты. Форумның маңыздылығы креативті жобаларын ұсыну арқылы инвесторларды шаһарға тарту. Шараға Қазақстан Республикасы туризм және спорт вице-министрі Ержан Еркінбаев, Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асылов және 30-дан астам креативті индустрия бағытында қызмет етіп жүрген азаматтар қатысты. Аталған іс-шара креативті индустрия мәселелері бойынша тәжірибе және пікір алмасу алаңы болды. Іс-шарада Ержан Мәлікұлы Шымкенттің туристік маңызы жоғары екенін айтып өтті. Шымкент Қырғызстан мен Өзбекстанды Қазақстанның басқа өңірлерімен байланыстыратын торап болып табылатын әрі қала деп тоқталды. Баршаңызға мәлім, өткен жылдың соңында мемлекет басшысы уәкілетті мемлекеттік орган мен үкіметтің құзыреттері сондай-ақ креативті индустриялар мен креативті қызмет ұғымдары бекітілген заңға қол қойды. Мәдениет және спорт министрлігі креативті индустрия бойынша біраз жұмыстар атқарған болатын. Креативті қоғамдастықпен бірлесіп жұмысының қорытындысы бойынша үкіметтің 2023 жылғы 6 маусымдағы қаулысымен креативті индустрияға жататын 43 экономикалық қызметтің негізі түрлері бекітілді. Шымкент қаласының ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін назарға ала отырып, креативті индустрияның 5 басым бағыты айқындалған. Олар кино және анимация, дизайн және сән, IT және гейм девелопмент, сондай-ақ халық қолөнері мен музыка. Бүгінде әр бағытты зерделеп, оларды дамыту және кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында әкімдік тарапынан арнайы серіктестік ұсыныстар әзірленуде, дейді Қуаныш Асылов. Шымкент қаласының ерекшеліктері мен мүмкіндіктерін назарға ала отырып, біз креативті индустрияның 5 басым бағытын айқындадық. Бүгінде әр бағытты зерделеп, оларды дамыту және кәсіпкерлерге қолдау көрсету мақсатында әкімдік тарапынан арнайы ұсыныстар әзірленуде. Қазіргі уақытта қалада 20-дан астам мәдениет нысандары, жастар ресурстық орталығы, оқушылар сарайы және Киспейс креативті кеңестігі жұмыс істеуде. Бұдан бөлек әкімдік шығармашылық бизнес өкілдерімен бірлесіп, қала тұрғындары мен қонақтары үшін 5 креативті маршрут әзірледі. 2024 жылы қаламызда креативті хаб ашу жоспарлануда. Креативті хабта шығармашылық саласы мамандарының түрлі мастер-класс сабақтары, арнайы шоу-румдары өткізілетін болады. Креативті экономика дүниежүзілік экономиканың жаңа трансформациялық бағыты болып табылады. Ол бір ғана саламен шектелмей, 12 бағытты өзіне қамтып отыр. Жалпы 2022 жылдан бастап Шымкент қаласында кәсіпкерлерге 5 жылға дейін 1%-бен 10 миллион теңгеге дейін несиелеуді қарастыратын іскер қала өңірлік кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы жұмыс істеуде. Сондай-ақ аталған бағдарлама аясында креативті индустрия субъектілеріне ғимаратты жалға алудың бір бөлігін субсидиялау арқылы мемлекеттік қолдау қарастырылған. Осының аясында Шымкентте 2024 жылы креативті хаб ашу жоспарланған. Креативті хабта шығармашылық саласы мамандарының түрлі шеберлік сабақтары, арнайы шоу-рум, шығармашылық кештер мен кездесулер өткізуге болады. Жаңа сала, жаңа ұғым креативті индустрия саласын дамыту және насихаттау болып табылады. Онымен қоса Шымкент қаласында өздеріңіз білесіздер, креативті сала мамандары өте көп, талантты жастарды сонымен қоса қолдау болып табылады. Жалпы креативті сала дегеніміз өзінің таланты арқылы қаражат табу дегенді білдіретін болса, біз аталған іс-шарамызға осы креативті сала мамандарын және эксперттерін осы шарамызға шақырып отырмыз бүгін. Биылғы осы креативті форум іс-шарасы болып табылады. Бұдан бөлек ендігі жылы Шымкент қаласы аумағында бірқатар жобалар іске асырылатын болады. Бүгінгі күнді біз ең маңызды күн ретінде есептеп отырмыз, өйткені ендігі жылдан бастап креативті сала индустрия өкілдерінің күнін осы жылы осы іс-шарада бекітейін деп отырмыз Шымкент қаласында. Сонымен қоса қазіргі таңда 20-дан аса инвесторлар Шымкент қаласына келіп отыр, жастардың жобаларын тыңдауға және қолдауға. Әлбетте жобалар жақсы деңгейде ұсынылып, мынау жастар өздерінің жобаларын шығармашылық жағынан, өнер жағынан жақсы көрсететін болса, әлбетте инвесторлар қолдайды. Сонымен қоса Шымкент қаласы аумағында біз қазіргі таңда 4 маңызды бағытты креатив сала бойынша дамытып отырмыз. Ендігі жылы дамытатын боламыз. Оның ішінде кино, сән, IT және музыка салалары болып табылады.
Форум көрме аясында питчинг, креативті жобаларды қорғау мен таныстыру арқылы инвестиция тарту мүмкіндігі қарастырылған. Осы тұста Шымкент қаласының үздік деп танылған бірнеше жобасы назарға алынды. Соның бірі Глина Бокс өнімін ұсынып отырған Қазақ Керемикс арт студиясы. Ол жинақтық саз балшықтар мен құрал саймандардан тұрады. Өнімнің ерекшелігі мен тиімділігі жайлы маман айтып берді. Бүгін осы жерде сол Глина Бокс, яғни саз қорап, арнайы балаларға арналған саз балшық және оның құрал саймандарынан тұратын қорапшаны қорғайтын боламыз. Сол бізде ұсынысымыз бүгінгі форумдағы ең басты біздің сол бокс туралы және алдағы уақыттағы біздің мақсаттарымыз, армандарымыз, алға қойған жоспарларымыз туралы цехтар, заводтарға қатысты болмақ. Біріншіден саздың қасиеті адамға жанына тыныштық сыйлайды. Бала өзіне жанына тынышталған кезде өзінің ішіне толық үңіле алады, бала өзінің потенциалын көре алады, өзін ашыла алады. Творчество арқылы баланың қазір телефоннан оңай ажырату жолын таптық. Сол Глина Бокс саз қорап арқылы біз арнайы код QR орнаттық. Сол телефонмен QR арқылы біздің YouTube каналға кіріп, бала біздің үйрету әдіс тәсілдерімізді видеосына кіріп, бала өздігімен үйде жұмыс жасай алады. Яғни телефонды дұрыс бағытта баланың қолдануына және бір мезгіл әшін QR-ға кіретті, ары қарай творчестваға өтіп кетуіне біз сондай керемет бокс ойлап таптық. Енді соны Құдай қаласа жарық көреді деген үміттеміз. 2021 жылдан бері халыққа қызмет көрсетіп келе жатырмыз. Біздің қолөнер орталығымыз құмыра жасау, сурет салу, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу мақсатында сол құрақ құрау өнерлерін өзімізден кейінгі жас буындарға үйренемін деген өнерге қызығушылығы бар барлық адамдарға шектеу жоқ қызмет көрсетіп келе жатырмыз. Алдағы уақытта біздің мақсатымыз осы бәсекеге қабілетті құшқұмырадан көршілес елдерден басып озатын мамандарды даярлап шығару, әрі өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін брендтік ыдыс тұрмыста пайдаланатын құшқұмыра ыдыстарымызды жарыққа шығару деген мақсатымыз бар. Ол үшін де біз жақсылап жұмыс жасап жатырмыз қазір уақыт. Форум аясында Шымкент қаласында креативті индустрия бағытын дамыту мақсатында бірқатар меморандумдарға қол қойылды. Арайлым Әпсағат, Ақерке Құдайбергенқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.